Бәріңе сәлем, достар! Бүгін сіздер 1992 жылы шыққан «Смерттей к лицу» фильмінің қысқаша шолуын көресіздер. Науасқан Мэдилин Эштон Бродвейдегі күрделі би нөмерінде өнер көрсетеді. Залда оның бала күнгі құрбысы Хелен Шарп және оның Эрис есімді күйеуі жігіті бар. Спектакльден кейін көп ұзамай Хелен болашақ күйеуін әйгілі дос қызымен таныстырады. Ер адам әйелді ұнатып қалды. Хелен Эрнесттің Мэдилиннің керемет сүйкімділігіне ғашық болғанын сезіне бастайды. Олардың қарым-қатынасы бұзылып, Эрнест Мэрилинге үйленгенде оның қорқынышы көп ұзамай расталады. Бірнеше жыл өтеді. Хелен депрессияға түседі. Ол қанттың үлкен мөлшерімен тамақтанады. Бұл оның көп салмақ қосуына әкелді. Оның күндері әдетте Мэрилинді бір кейіпкер өлтірген фильмді көруден және бұл көріністі қайта-қайта қайталаудан тұрады. Жалдау ақысын төлемегені үшін үйден қуылғаннан кейін Хелен психиатриялық ауруханаға жатқызылады және бірнеше ай психологпен сөйлескеннен кейін ол бұрынғы құрбысынан кек алуды шешеді. Осы уақыт ішінде Мэдилиннің мансабы баяу сөнді. Ол енді бір кездегі жастық келбетін сақтап, жас жігітпен қарым-қатынаста болуды армандайды. Осы уақытта Эрнест грабовщик болып, мәйіттерді жерлеуге дайындайды. Сонымен қатар олардың некесін сәтті деп атауға болмайды. Өйткені олар отбасылық өмірде бақытсыз. Сондықтан ер адам жиі алкоголь бөтелкесінде жұбаныш табады. Бір күні Мэдилин Хеленнан жаңа кітабының шығуына арналған кешке шақыру алады. Бұрынғы құрбысының толық денесін көргісі келіп, Мэдилин күйеуімен бірге іс-шараларға барады. Бірақ оларды таңғалдырған Хеленнің жап-жас көрінісі, құрбысының кенеттен жасаруы Мэдилинді баяу есінен адастырады. Тұрақты косметикалық процедуралар ол қалаға нәтиже бермейді. Кейін спа салонының иесі әйелге көмектесе алатын адамның визиткасын береді. Мэдилин оның сөздерін мазақ етіп, жас ғашығына барады. Сол жерде ол жігітін өзін алдап жүргенін білді. Ол оған тым қартайып қалғанын және дөрекі түрде керісінше сен маған рахмет айтуын керек деді. Жүрегі жараланған Мэдилин визитканы есіне түсіріп, онда көрсетілген мекенжайға баруды шешті. Ол Лиз есімді қыз өзінің жартылай жалаңаш қызметшілермен бірге тұратын үлкен сарайға келеді. Онда Мэдилин жастықты қалпына келтіретін және оның арқасында адамдар мәңгі өмір сүретін сусын туралы біледі. Дегенмен Лиза ештеңе түсіндірмейді, бірақ жай ғана деден бітімге күтім жасау керек екенін айтты. Өйткені денесімен ұзақ уақыт бірге болады. Сусынның құнын білгеннен кейін Мэдилин бастапқыда бас тартады. Бірақ ол сиқырлы эликсирді өзі сынап көргенде, Лизаға чек жазып, сарайдан шықпас бұрын соңғы тамшысына дейін ішіп қояды. Мэдилин айнаға қарап, оның әжімдері жойылып, денесіндегі мүшелері тартылып жатқанын көріп таңғалады. Күзетші оған ешкімге айтпауды, құпияда ұстауды ескертеді. Осы уақытта Хелен Эрнестке келіп, оны азғыруға тырысады. Ер адам өз өмірі туралы шағымдана бастағанда және қателескенін мойындаған кезде Хелен Мэдилиннен құтылуды ұсынады. Ол әйелге ұйықтататын дәрі ішкізіп, кейін жол апатын жасағысы келеді. Кейін бәрі Мэрилинді мас күйінде көлік жүргізді деп ойлап, істі тез жауып тастайды. Эрнест үлкен қорқынышпен келіседі. Кейін Хелен кетіп қалады. Мэдилин үйіне қайтады және жас болғанына шексіз қуанышты. Эрнест тіпті әйелінің жақсы көріне бастағанын байқамайды. Әйел күйеуін ашуландырып, оны қайта-қайта ескі шал деп айтып, ауыр жанжалдар туындайды. Ол одан әрі не істеу керектігін білмей, оны құтқарудың орнына бастыбалдақпен итеріп жібереді. Эрнест Хелинге қоңырау шалып, бәрі жоспардағыдай болмағанын айтты. Бірақ кенеттен әйелі орнынан тұрып кетті. Ал ер адам оның тірі екенін түсінді. Бірақ та оның басы айналып кеткен. Эрнест оны бастапқы орнына қайтарып, олар ауруханаға барады. Онда дәрігер әйелдің жүрегінің соғысы мен тамыр соғысы жоқ екенін біліп шошып кетеді. Эрнест сыртқа кетіп қалады. Ал қайтып келгенде әйел мәйітханаға апарып жатқанын көреді. Көп ұзамай ол әйелін тауып алады да, және өзінің жоспарларын ұмытып, Мэдилиннің болашақта толығымен қамқорлық жасайтын нағыз ғажайып екенін айтты. Олар сарайға оралғанда Эрнест Мэдилиннің түсі жоғалып, нағыз тірі өлікке айналғанын байқайды. Жігіттің кеңсесіне ол әйелінің денесін ретке келтіруге тырысады. Алайда бұл процесті Хелен үзді. Ол олардың үйінде не болғанын білуге келді. Мэдилин олардың әңгімесін естіп, олардың сөз байласып оны өлтірмек болғанын, содан кейін бірге өмір сүруге жоспар құрғандарын білді. Ашуланған әйел мылтық алып, құрбысын жақындап, оның ішіне атып тастайды. Хелен болса бассейнге ұшып түседі. Эрнест болған оқиғадан шошып, үйден кеткісі келді. Бірақ Мэдилин оған денеден құтылуға көмектесетінін, әйтпесе оны адам өлтіргені үшін түрмеге жабатынын хабарлайды. Кенет Хелен оның денесіндегі үлкен тесікке қарамастан әлі тірі болып шықты. Екі әйел бірін-бірі жасару үшін сиқырлы сусынды ішкенін талқылап жатқанын Эрнест үреймен қарайды. Соның арқасында олар өлместікке ие болды.
олар төбелесіп бір-біріне дене жарақатын салады. Өйткені олар бірін-бірі өлтіре алмайды. Әйелдер өздерінің эмоционалды сезімдері мен тәжірибелерін білдіре бастайды. Олар бірігіп бір-бірінен кешірім сұрайды. Кейін әйелдер Эрнестке жақындап, татуласқандарын айтады және одан былайша айтқанда сыртқы келбетін түзетуін сұрайды. Эрнест келіседі, бірақ ол біткеннен кейін ол оларды бір жола жалғыз қалдыратынын жеткізді. Оларды ретке келтіргеннен кейін әйелдер оның шеберлігі болашақта оған пайдалы болатынын түсінеді. Ең дұрысы Эрнест өлмейтін болуы керек. Содан кейін олар оған ұйықтататын таблеткаларды беріп, Лизаға апаруды жоспарлайды. Алайда Эрнест оның тым көп ішкенін түсінеді және кенеттен ұйықтататын дәрі бар вискиден бас тартады. Бірақ әйелдер қайтпай, оның басынан ұрып нокаутқа түсіреді. Ер адам сарайдың бассейнде есін жиды. Лиза бүгін кешке өз клиенттеріне кеш ұйымдастырады. Бірақ Мэдилин мен Хеленнің өтініші бойынша Эрнестпен кездесуге бір уақыт тапты. Ол Эрнестке оның жұмысы өзі көрсететін қызметтерден айтарлықтай айырмашылығы жоқ екенін түсіндіруге тырысады. Сондай-ақ Эрнест сусының әсері туралы өз мысалмен сезінеді. Лиза ер адамды сусын қабылдауға көндіруге тырысады, ал Эрнест іс жүзінде келіседі. Бірақ кенеттен ол мәңгілік өмірдің екінші жағы болатынын біліп бас тартады. Ол айналасындағылардың бәрі қартайып, өліп жатқанын көргісі келмейді. Немесе оның денесі кенет оқиғалардан зақымдалуы мүмкін. Сондай-ақ ер адам бұдан былай Мэдилин мен Хеленмен сөйлескісі келмейді. Эрнест қашуға тырысады және үлкен залда тап болады. Ол жерде әртүрлі жұлдыздарды кездестіреді. Олар қазірдің өзінде қайтыс болған. Бірақ олардың мәңгілік жастық шағы туралы сұрақтар туындамас үшін жай ғана жасыратыны белгілі болды. Хелен мен Мэдилин қашып кеткен Эрнестті байқап, оны шатырға қуа бастайды. Содан ер адам тайғанап, құлап кете жазады. Ал әйелдер оны аман қалуға көмектеседі деген үмітпен қабылдауын талап етеді. Эрнест тағы да бас тартып, сусынды лақтырып жіберді. Кейін ол өзі де құлады. Бірақ бақытына орай бассейнге аман-есен қонады. Кейін ол көлікті ұрлап кетіп қалады. Хелен мен Мэдилин Лизаның бұйрығымен әрекет етіп, Эрнестті табуға тырысады. Олар үйге қайтып келеді, бірақ оның сөмкелерін жинап, әуежайға бет алғанын көреді. Дәл сол кезде олар енді бір-біріне өздерінің нашарлап бара жатқан келбетін сақтауға көмектесіп, денелеріне мәңгілік күтім жасау керек екенін түсінеді. Көп жылдар өтеді. Эрнест қайтыс болып, жерлеу рәсімі өтуде. Дін қызметкері адамның 37 жыл кеткен уақыт ішінде жеткен жетістіктері туралы әңгімелейді. Эрнест өз өміріне бұрынғыдан да көп нәрсе жасады. Ол альпинист атанды және екінші рет үйленді. 6 балалы болды. Маскүнемдерге арналған емхана, сондай-ақ олар оқып, әйелдердің мінез-құлқын түсінуге тырысатын мекеме ашқан. Әңгіме барысында дін қызметкері Эрнест өзінің жанұясы мен жомарттығымен әсер еткен адамдардың өмірі арқылы шынайы өлместікке ие болды деп мәлімдейді. Шіркеудің артқы жағында Хелен мен Мэдилин діни қызметкердің сөзін тыңдап күледі. Жылдар өте олардың жүздері қорқынышты нәрсеге айналды. Шіркеуден шығып бара жатқан кезде Хелен байқаусызда банканы басып кетеді. Ал Мэдилин жай ғана күлімсірейді. Алайда Хелен құрбысын ұстап алып үлгереді. Және екеуі де төмен қарай домалап, содан кейін бөліктерге бөлінеді. Бұл жолы бойы оларға көмектеспейтіні анық. Фильмнің соңы. Сіздермен болған киношолу арнасы келесіде кездескенше.